10 сынып, қазақ әдебиеті пәні, 11 сабақ. Тақырыбы Шахимардан Құсайыновтың Тамирис пьесасы. Оқу мақсаты шығармадағы көркемдегіш құралдар мен айшықтау амалдарының қызметін талдайды. Бағалау критерийлері. Шығармадағы көркемдегіш құралдарды анықтайды, айшықтау амалдарының қызметін талдайды. Серпілген сауал әдісі арқылы бұл тапсырмада оқушылар дайындаған сұрақтарымен алмасып жауап береді. Сабақтың мақсаты мен жетістік критерийлері белгіленеді. Келесі тапсырмада оқушыларға Сақ патшайымы туралы өмір шындығы суреттелген мәтін таратылады. Массагет тайпаларының ханшайымы біздің заманымыз бойынша 531-528 жылдары Тамирис ер жүрек батыр болып тәрбиеленеді. Геродоттың естелігінше, парсы патшасы Кир Тамириспен соғыста қаза болған. Кир патша Тамирис патшайымды өзіне әйел етіп алмақшы болып елшілер жібереді. Тамирис Кирдің өзіне емес, елі мен жеріне құда түскелі отырғанын түсініп, оның ұсынысын қабылдамайды. Қулығы іске аспаған Кир 530 жылы массагеттерге ашық соғыс жариялайды. Кир массагеттер жеріне жарамсыз әскерін уланған тағамдарымен қалдырып кетеді. Массагеттер Кир тастап кеткен әскерге шабуыл жасап, олардан қалған тағамдарынан уланады. Соғыста Тамиристің баласы Спаргапес тұтқынға түседі. Тамирис баласын босатуын сұрайды, бірақ баласы ұяттан өзін-өзі өлтіреді. Тамирис айтқанын тыңдамаған Кирге қарсы шабуылға шығады. Шайқаста массагеттер жеңіп, Кирдің өзі өлтіріледі де, әскерінің көпшілігі қаза табады. Тамирис торстықты қанға толтырып, оған Кирдің басын салуға бұйрық береді. Сен қанға құмартып едің, енді шөлің қансын дейді. Тамирис патша өз елінде бұдан кейін де талай жылдар билік етіп, қара қылды қақ жарған әділдігімен, данышпандығымен, көрегендігімен халқын талай таң қалдырады. Олар өз басшысы туралы жыр толғап, оның атын жырға айналдырған. Бұл аңыз жырлар Тамирис патшаның есімі ізін басқан жауынгер әйелдің есімі ретінде ұрпақтан ұрпаққа жеткізіп, ұлы дала аспаны астында ғасырлар бойы мәңгі жасады. Мәтінді оқып болған соң оқушылар мәтіндегі өмір шындығы мен авторлық идеяның байланыстылығын анықтайды. Тамирис шығармасындағы авторлық идея б
байланысы, өмір шындығы. Жетістік критерийлеріне сай бағалайды. Авторлық идеяны анықтайды. Өмір шындығын анықтайды. Авторлық идея мен өмір шындығын байланыстырады. Бұл тапсырмада оқушылар Шахимардан Құсайыновтың Томирис драмасындағы көркемдегіш құралдар мен амалдау тәсілдерін табады. Қолданылу мақсатын анықтайды. Шығармадан үзінді, көркемдегіш құралдардың түрі, қолданылу мақсаты. Жетістік критерийлеріне сай бағалайды. Шығармадағы көркемдегіш құралдарды анықтайды. Айшықтау амалдарының қызметін талдайды. Кері байланыс 5 саусақ әдісі арқылы жүргізіледі. Бірінші, бас бармақ. Басты мәселе. Бүгінгі сабақта ең құнды мәселе қандай болды? Екінші, балалы үйрек. Бірлесу. Мен топта қалай жұмыс жасадым? Кімге көмектестім, кімге риза болдым. Үшінші, ортан терек, ойлау. Мен бүгін қандай білім мен тәжірибе алдым. Төртінші, шылдыр шүмек, шынайылық. Сабақ маған ұнады ма? Неліктен? Бесінші, кішкентай бөбек, көңіл күй ахуалы. Мен сабақта өзімді қалайша сезіндім. Үйге тапсырма. Томирис шығармасының жанрлық ерекшелігіне талдау жасаңыздар.